Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Маке. Және де, достар, бүгінгі видеода бізде модель боламын, яғни бірінші рет мен модель боламын, боламыз, короче, бірінші рет. Және де менің прям, достар, қазір көп киімдер аралау керек. И вообще, короче, модель болу ол өте қиын, поэтому бүгін біз модель болатын боламыз. Короче, бірінші рет, бірінші күн модель. Қазір мен мына жақта че-то менің үстімде киім шықпай жатыр, сол үшін мән бермейміз. Ал біз осымен видеомызды бастаймыз. Кеттік, достар! Ең бірінші мен қазір модельге білмеймін, менде даже 20 ақ секунд бар, ой, 120 ғана секунд бар, поэтому прям тез тез киінеміз. Қазір андай бірақ көрейік. Болады, бірақ нормально. Бірақ давай біз көйлек киіп көрейік и прям бір үйлесетін, давай бір көк либо розовый бір түсті таңдаймыз и бір әдемі киім, скин құрау керек бізде. Уже, достар, 80 ақ секунд қалды. Басқалар даже 200 секундтан бастаса, мен 100 ақ секундтан почти бастадым. Біз давай қазір көк түсінен бастап көрейік. Вау, мынау әдемі болды. Так, барып мынау жемпірдің түсін ауыстырайық, иә. Так, давай көк түске ауыстырайық. Так, давай осы жемпірді киіп көрейік біз. Ой, болмай жатыр. Вот, короче, енді көкке аударамыз, ойбай, көкке ауыстырамыз. Вот, вуаля! А, достар, бізде 40 ақ секунд бар. Біз хотя бы шаш жасап үлгерейік, потому что шаш ол өте маңызды. Ой, кринж болып жатыр мынандай шаштар, кринж. Так, тез тез ауыстырайын. Давай, мынандай бар, көп варианттар бар екен, бірақ білмеймін, кринж болып тұр. Давай осыны таңдаймыз ба енді? Давай түс таңдайық. Ойбай, достар, что за кринж? Мен просто үлгермей жатырмын, менде даже 20 ақ секунд қалды, достар. Осындай өйстіп жындысып, мына жақта давай өйстіп барамыз. Болды, менің скинім уже дайын. Қалған нәрселерге біз дайын, үлгермейміз. Вот так та вот, бітті онда, достар. Короче, так, тез тез енді жүреміз. Вроде мен бірінші орын алуға тырысамын. Давай тез тез мейкап, мейкап. Ой, достар, үлгермей қалдым. Енді қазір біз адамдардың скинін оценить етеміз. Короче, бұл мынау что за кринж, достар? Мен даже мынаған қоймаймын баға, потому что маған ұнамайды. Қатты ұнамаса, мен вообще қойғым келмейді. Вот, енді қазір екінші адамды күтейік. Вот, достар, мынау бізде екінші адамның скині. Мынау маған қатты ұнап тұрған жоқ. Вроде бәрі нормально келген, бірақ кішкене бір біріне үйлеспеді, поэтому мен тоже лайк баспаймын. Достар, вот мынау бізде розовый скин. Мынау андай бір біртүрлі болып келді, сол үшін қатты ұнап тұрған жоқ. Мен бұған, достар, 0 деген баға қоя аламын, өйткені ұнамады. Кете берсін ренжіп. Келесі, так, көрейік. Нормально, бірақ андай сәл тоже киімдер бір біріне үйлеспей қалған, көйлегі сәл андай біртүрлілеу сәл, еще макияжы, короче, ұнамады. Бұған 1 балл қоя берейік, потому что нормально. Так, келесі өзім ғой, достар. Енді өте әдемі. Енді маған 100 деген балл қоймаса, мен білмеймін енді. Прям красавица болып тұр ше. Андай қазақ аруына қатысып, андай бірінші орын алып кеткен сияқты болып тұр. Вау, көрдіңдер ма, гүл лақтырды маған даже. Енді қазір бағалар көрейік. Достар, мен вообще үшінші орын алып қалдым, 10 ақ балл, ужас. Мына қараңдаршы, достар, мына адамдардың скиндерінен қарағанда менің скинім нормально ғой. Достар, қазір біз скин құраймыз. Тура осылай сияқты розовый түсте құрағым келіп тұр. Ұзын көйлек қылып, өйстіп розовый түске бояймыз. И мына жаңағы скинімізді давай розовыйге өйстіп бояймыз. Вот менің осындай скин құралды. Короче, а, достар, ужас, қатып жатыр ғой менде ше. Білмеймін, мен просто зарядкам аз болды. И вот содан соң осылай сәл кринж болып тұр. Енді мына жақта мен жынды ұқсап кринж стиль құрап жатырмын. Қазір әдемі скин құраймыз. Давай переход жасап жіберейікші, әдемі скин құрап. Вот, достар, вуаля, прям күшті скин құрадым. Вроде нормально, прям жаңағы скинге ұқсайды. Шашы, бәрі жаңағыдай ұқсайды, көйлегі осылай. Ой, достар, мен жынды ұқсап ауыстырып жатырмын жерде. Короче, қайтадан өзіміздің көйлегімізді қоямыз. Қазір енді осы раундта вроде бы мен ұтып қалатын шығармын. Қазір көретін боламыз, достар. Давай, кеттік онда. Достар, вот бірінші клиент дейсің ғой, короче, бірінші адам. Ойбай, достар, мынаның қып қызыл болып шықты ғой. Мен, ну, бір болып бере салайын, потому что нормально. Короче, екіншісін көрейік енді, нормально адам шықса. Мынау өзім, достар. Енді өзіме, конечно, әдемі баға береміз. Енді адамдар береді оны, осындай күшті күшті баға берсе, күшті болады енді, достар. Так, келесісін көрейік енді. Мынау маған ұқсайды, мынау негізі скині маған ұқсап тұр. Бұған 1 деген балл қоясың. Негізі 2 балл қоя аламын, күшті. Енді так, көрейік тағы. Мынаның, достар, мынаның просто көйлегі слишком ұзын и мынаның макияжы жап жасыл болып жараспай тұр, короче. Так, келесісін көрейік енді. Ой, достар, мынау розовый шаш болып келе жатыр ғой, еще түрлі түсті киім. Мә, достар, мынау ужас қой, маған ұнап тұрған жоқ. Басқалар ұнай ма, білмеймін енді. Өлә, достар, менің вообще үшінші орынға, мә, анау оранжевый, ой, радугадағы бірінші орын алып кеткен ше, достар. Мен алуым керек қой негізі, достар. Достар, вот жауабыма, достар, мен үшінші орын алып кеттім. Ана Радугадағы вообще бірінші орын алып кеткен үшін, мә, достар, негізі мен алуым керек еді ғой. Қарасаңыздаршы, әп әдемі болып тұрмын. Ладно, енді, короче, кеттік енді үшінші раундқа, достар. Хотя бы үшінші раундта ұтатын шығармын деп тұрмын енді. Какой у меня скин получилось. Вроде бы осымен бірінші орын ала аламын деп ойлаймын, бірақ қаншаншы орын алатынын білмеймін. Бірақ менде бағанадан бері орын өте көп болып жатыр. Өздеріңіз көргендей, үшінші орын алдым екі рет. Енді қазір көреміз енді. Мен өмірімде бірінші рет осылай модель болып жатырмын. Вот. Қазір енді көреміз, достар, қандай күшті скин шығардым, вроде нормально. Поэтому қазір біз қаншаншы орын алатынымызды қазір айтамын. Кеттік онда. Короче, қазір қанша балл береді екен? Вот, короче, ей, ту, достар, осылай көрсете алмай жатырмын. Қазір мен сіздерге басқа адамдардың скиндерін де көрсетемін, иә, достар, потому что басқа адамдардың скиндері сәл дыпларский. Достар, мынау біртүрлі, көйлегі нормально тұр, бірақ макияжы, шашы бір біріне үйлеспей, сәл странный болып тұр. Қой, басқасын алмадық па, не? Алмадық. Онда осы. Дос, ужас, достар, мынау. Достар, мен бірінші орын алдым, 17 прям процент. Я просто, мына, достар, мына қыз вообще скині кринжовый ғой, қалай бірінші орын алып кеткен? Ой, үшінші орын деген. Короче, бүгін мен модель боламын осындай. Көрдіңіздер ғой енді, бірінші орын алып кеттім. Екі рет үшінші орын алып, үшіншісінде бірінші орын алдым, достар. Вот мен өмірімде бір рет модель болып көрдім бір күн. Маған енді өте көп ақша береді. Вот мен ұтқаным үшін маған 1 миллион теңге берді. Осымен видеом аяқталды. Всем пока! Келесіде қандай видео түсірейін, комментарий жазып кетіңіздер. Және де сіздер менімен бірге түсіре аласыздар, оны сообществодан көре аласыздар. Сообществоға мен номерімді тастап кетемін, сол жерден көре аласыздар. Всем пока!